Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы асылдандыру технологиясы. Дәріс жоспары ауыл шаруашылық мал нормалап асылдандыру, малдарды асылдандыру, малды белгілеу яғни әдістері. Ауыл шаруашылық мал нормалап асылдандыру. Қоректік заттар қоректілігі олардың желініп, малдың ас қорыту жолына сіңіп, қорытылғаннан, яғни қанға сіңірілгеннен кейін айқындала бастайды. Қорыту барысында ас қорыту сүлдерінің ферменттері асықтың, яғни көп полипептидті протеин, үш атомды майлар, көп қанатты көмірсулар түріндегі күрделі қоректік заттарын тиісінше амин қышқылдары, шекелеген глюкоза, фруктоза секілді моноканттар түріндегі қарапайым қосындыларға дейін ыдыратады. Соңғылары аш ішекте қанға сіңіріліп, жасушаларға жеткізіліп, зат алмасуына қатысады. Жемшөптің қоректік заттарын пайдаланып, өз қажетіне жұмсау үшін жануарлар алдымен оны жеп, жеңген азықтық қоректік заттарын қорытып, ас қорыту жолында сіңірілген бөлігін зат алмасу барысында игеріп, тіршілік мұқтаждылығы мен өнім өндіруге пайдаланады. Мал жеген жемшөп ауыз қуысы арқылы ас қорыту жолына еніп, қорытыла бастайды. Қорыту барысында түрлі физикалық, химиялық және биологиялық факторлар әсерінен азықтағы күрделі қоректік заттар ыдырап, ішек түгі арқылы қанға сіңіріледі. Ыдырап үлгермеген, сіңірілмеген қоректік заттар, қорытылмаған қалдықтар ретінде нәжіспен тік ішектен сыртқа шығарылып отырады. Жеңген жемшөп қоректік заттарының қорытылуы ауыз қуысынан басталады. Онда енген азық шайналып, ылғалданып, жұтылғанда сілекейлердегі ферменттер, минералды заттар оның құрамында еніп, әсер ететін қосындыларды ыдырата бастайды. Жұтылған азық көмекейден өтіп, өңеш арқылы қарынға түседі. Қарында бөлінетін тұз, яғни қышқылының әсерінен қышқылданып, қарын сөлінің протеинді ыдыратушы ферменттерінің, яғни пепсин, трипсин әсеріне тап болады. Қарында қышқылданып, бұғырсып, босаған, боркеніктенген азық, жыны, яғни 12-лік ішек арқылы ішке, аш ішекке өтеді. Өтерінде қарын асты безінің панкреатиттік сөлімен бауыр өтімен араласады. Өт қосындылары азық майының ішек сөл ферменттерімен ыдыратылуына, яғни себептеседі. Малды азықтандыру аш ішекте өткен қоректік заттарын ішек сөлі ферменттерінің әсерімен жай қосындыларға дейін протеиндер, майлар, май қышқылдары мен глицеринге дейін көмірсулар, глюкоза, фруктоза түріндегі моноканттарға дейін таратылады. Химиялық 63 тұрғыдан қарапайым қосындылар болып келетін амин және май қышқылдары қарапайым қанттар аш ішек түбінен өтіп қан мен лимфа құрамына сіңіріледі. Толық ыдырап үлгермеген қоректік қосындылар тоқ ішекке өтіп, тік ішекке жылжу барысында, яғни қайта сіңіріліп, біртіндеп нәжіс қалыптасады. Күйісті малға жататын мүйіз ірі қара және ұсақ қара мал жемшөпті күшті тілмен мұнынан орып жалмайды да, бір-екі шайнап мол сілекейлеп жұтады. Олар ішкен судың негізінен күрделі қанның алдыңғы бөлімдерінде сіңіріліп, қан мен сілекей бездеріне жеткізіледі де, олар өндірілген мол сілекеймен қайта ауыз қуысына құйылады. Шайналған жемшөп пен мес қарынға түседі. Осындай организмдегі ішкі су айналымының арқасында он үнемді жұмсалып, бүйрек арқылы аз мөлшерде ғана бөлініп шығарылады. Алдыңғы қарын бөлімдерінің ішіндегі негізгісі де ең аумақтысы да мес қарын болып саналады. Мүйіздері қарамалдың мес қарынның аумағы 180 литрға дейін, бөлмен ешкінікі 25 литрға дейін жетіп, олардың сыйымдылығы тесінше 210 литр және 28-30 литр. Жалпы қарын аумағының 85-87% құрайды. Жалпы кесті мал ас қорыту жолының қарын аумағы мен 60-65% қамтылса, қалған 20-25% аш ішек, 2-3% соқыр ішек, яғни бүйен. 9-11% ішек және ішек үлесіне тиеді. 64 камераны қарындық малдың жалмап жеген шөбінің 85-90% мес қарында жиналады.
олардың азық жегеннен кейінгі 0-5 және 1,5 сағатқа дейінгі жарты және 1,5 сағатқа дейін көз қайыруы басталады. Яғни бұл азық жегеннен кейін 1,5 сағатқа дейін мал көз қайырып тұрады. Оның өтіміне мес қарын бөліктерінің бұлшық еттерінен мезгіл-мезгіл жиырылып, өзіндегі жүн шөпті астынан үстіне қарай бірыңғай ығыстыра араластыру себептеседі. Сілекеймен мол қалданып, жұмсарып, мес қарын микрофлорасы мен өңделу барысында біршама ашытылған жем шөп қайта ауыз қуысында кекіріліп, түбелікті шайналып, сілекейленіп қайта жұтылады. Яғни бұны күйіс қайыру дейді. Шайнап жұтылған азық мес қарынның өңі жеңген тұсындағы өзекпен, яғни үстіңгі сақталған сұйықтау бөлігіне қосылып, онымен біртіндеп жылжып, қарынның кейінгі бөлімдеріне өтеді. Күйіс қайыру барысында мұқият шайналып, жұтылған азық бөлшектері шайналмаған жемшөп арасында өтіп, мес қарынның астына қарай және тағы қарынға шөгеді. Бір азық бөлшектері мес қарын сұйығының үстіне көтеріледі. Осыдан кейін мес қарында жиналған жынның сұйығы астыңғы қабаты мен қою үстіңгі қабаты қалыптасып отырады. Яғни үстіңгі қабаттағы ірі жемшөп кекіріліп, ауыз қуысына күйіске түседі. Астыңғы қабаттағы сақталған азық бөлшектері біртіндеп жалбыршаққа енеді. Жалбыршақта артық су сығылып, сіңірілген азық жыны ұлтабарға енеді. Алдыңғы қарында азық орты сөлі бөлінбейтіндіктен микроорганизмді тіршілігіне себептесіп, өте қолай жағдайлар туғызады. Оларға малдың күнделікті жеген шөп-шөбімен қоректік заттар жеткізсе, күйіс қайыру барысында сілекей бездері көптеп бөлетін сілекей малының құйылуынан сілтелі ортаға орнайды. Мұндай тіршілігіне қолайлы қорегін бұл сілтіні жылы, яғни 37-80 градуста қараңғы жағдайда жаңа туған төлдің қарнына азық пен сіңген бактериялар бірден тұрақтанып дами бастайды да, екінші аптадан бастап оларға қарапайымдылар да қосылып дамып көбейеді. Яғни күрделі қарынның құрылысы мес қарыннан тақия қарын, жалбыршақ, ұлтабар осы бөліктерден тұрады. Яғни бұл күрделі қарынның құрылысы. Желінген жемшөптің мес қарыннан жылжып өту мерзімі бөлшектерінің іргелігі, ірілігіне, яғни қаттылығына байланысты. Бұл желінген шөптің мес қарыннан ары қарай жылжып өтуі, яғни жеген азығының қаттылығына немесе ірілігіне байланысты екен. Яғни жаңа туған бұзаумен, яғни қозылақтың алдыңғы қарындары дамымағандықтан, олар емген сүт өңештің қарынға жалғасқан жерінен басталып, өзек арқылы бірден ұлтабарға түседі. Алдыңғы қарындарда ешқандай ферментті сөлдер немесе микроорганизмдер болмағандықтан, молынан жұтылған сүт өңеш өзегінен асып, дамыған мес қарынға құйылады. Біраздан кейін ондағы сүт шіре бастайды. Шіріген заттар ас қорыту жолдарына еніп, ас қорыту барысын бұзып, ішті өткізіп, төрді тышқаққа соқтырады. Бұны диспепсия дейді. Бұған жол бермеу үшін төлге сүтті мөлшерлеп, көптеп жұтқызбай, өңештің өзектен шығып, төгілмейтіндей етіп, емізігі арқылы сорғызып отырады. Атап айтатын болсақ, жеңген жемшөппен қорек көзі жеткізілсе, оны мол сілекейлеу арқылы микроорганизмдер дамуына оңтайлы сілтеу орта қалыптастырылады. Қарын ішінде күн сәулесі енбейді, су өтпейді. Осындай сілтілі жылылық 37-38 градуста қараңғы орта, яғни мес қарын микроорганизмдерінің бактериялар мен қарапайымдылардың сан алуан түрлі қаулап көбейеді. Онда дамыған бактериялардың басым түрлері целлюлоза мен яғни ретраторшылар тобына жатады. Сан жағынан олардан кейінгі бактериялар түріне қышқылдарды пайдаланып, яғни метан мен дәрумендер түзуші бактериялар кіреді. Мал тұқымын насылдандыру, малдың тұқымдық сапасын жақсартуға, өнімділігін арттыруға бағытталған шаралардың біртұтас жүйесі. Бұл малды зоотехникалық тұрғыдан бағалау, тиімді белгілеріне қарай таңдау, яғни сұрыптау, жұптау, түрлі дұрыс өсіру сияқты басты-басты жұмыстардан тұрады. Тұқым жақсарту ережелері биологиялық әсіресе генетика жетістіктеріне негізделген. Асыл тұқымды мал зауыттары, бұған асыл тұқымды мал шаруашылықтары, мал тұқымын асылдандыру станциялары мен мал тұқымын асылдандыру базалары кіреді. Мал шаруашылығын асылдандырудағы алғашқы жұмыс және оның негізі, әсіресе қазіргі уақытта мал шаруашылығы өндірістік негізде дамып жатқан уақытта
әрі сүтті ірі қара мал шаруашылығы ауқымды селекция жүйесіне көшіп жатқан жағдайда селекция тәжірибесіне электронды есептеу машинасы ЭВМ пайдаланып жатқанда зоотехникалық пен асылдандыру есебінің маңызы өте зор. Асылдандыру жұмысының негізі жеке бір аймақта бір жоспар бойынша төл алу, яғни оны өсіру, ары қарай дамыту, бұқаларды ұрпақ сапасы бойынша бағалау. Қазіргі уақытта сауын сиырларының машинамен сауынына топтап бағып күтуге бейімделуіне көп көңіл бөлінуде. Ал малды белгілеу әдістеріне келетін болсақ, малды өсіріп дамуын өнімін және тұқымдық қасиетін анықтау үшін ен салудың маңызы өте үлкен. Асыл тұқымдары қара мал шаруашылығында жаңадан туған бұзауларға ғұмырлық нөмір белгілейді. Малға ен салудың бірнеше түрлері бар. Оған татировка, құлағының ішкі жағына тушпен нөмір салады. Құлағын биркалау, мойнына қайыс нөмір салу, құлағын кесу, мүйізіне күйдіріп нөмір салу. Сүттірі қара шаруашылығында ең қолайсыз малдың құлақтарына арнайы аппаратпен нөмір салу оның инновациялық тәсіл деп есептейді. Ірі қара мал шаруашылығында асылдандыру жұмысының нәтижелі болуы үшін зоотехникалық және асылдандыру жұмысының есебі де нәтижелі толық әрі дұрыс болуы қажет. Әсіресе малдан алынатын өнімдердің селекциялық белгілерінің шығу тектерінің ұрпақтарының өсіп дамуының тағы басқа себептері мезгілді уақытында өтіп тұрғаны дұрыс. Өзінің арнайы уақыттарымен тұрақты түрде өтіп тұруы қажет. Малдың құлағын кесіп нөмірлеудің тәсілі бұл тәсілдің кемістігі. Егер де табында мал өте көп болса, нөмірдің жетіспей қалуы, сосын құлақтың кесілген жерлері бітіп кетуі мүмкін, немесе құлақтағы шұрық тесік пайда болуы мүмкін. Осымша малға құлаққа ен салудың заманауи әр түрі бар. Қазір сканермен оқылады, арнайы дайын сырғалар салынады, немесе подкожный дейді, тері мен ет астына енгізіледі. Бұны біз қазір сканермен оқып нөмірін анықтай аламыз қазіргі жағдайда.